халқы ассамблеясы бұл 1995 жылы 1 мамырда құрылған болатын елбасымыз жарлығымен. Енді өзіңіз білесіздей, қазақ халқы қазақ жеріне қоныс аударылған көптеген ұлттар мен ұлыстардың өкілдерін қазақ халқы осы ұланғайыр жерге қоныс тепкен кезде ешқайсысын кеудесінен итеріп кемсіткен емес, керісінше өзінің бауырындай бір отбасының баласындай қабылдап өздерінің қиын қыстау кезеңдегі болса да өздерімен бірге нан бөлісіп жеген болатын. Сол кезеңнен бастап осы қазақ халқына деген осы елімізде тұратын түрлі ұлттар мен ұлыстардың өкілдері өзінің ризашылығын білдіріп келеді. Және соның арқасында, соның нәтижесінде осы биылдан бастап тойланып келе жатырған бірінші Наурызды осы алғыс айту күні деп өзгерткен себебі де осы деп ойлаймыз бір жағынан. Екінші жағынан енді еліміздегі 30-дан астам түрлі ұлттар мен ұлыстардың өкілдері осы бір шаңырақ астында бейбіт өмір сүріп келе жатыр. Бұл еліміздің тарапынан да осы қазақ халқының көне тарихындағы толеранттылығының қалыптасқанында айғағы деуге толық негіз бар. Өздеріңіз көріп отырғандай менің шашым сары, көзім көк емес. Енді бірақ келбетіме қараған әрбір адам бойымда тау халықтарының қаны бар екенін аңғармай қоймайды. Қысқасы, менің ұлтым Беларус, ал анам Әзербайжан ұлтының өкілі. Енді осындай көптеген ұлттардың қосындысына қайдан дейтін болсақ, біз енді ата-бабаларымыз осы кезінде депортация кезінде қоныс аударды. Ал өзімнің нағашы аталарым депортация кезінде қоныстанған болатын. Мысалы, ата-аталарым осы Ұлы Отан соғысы кезінде елімізге осы жарақат алып түскен болатын. Сол кезеңден бастап осы Қазақстан жерінде мекен етіп жатыр. Атырау облысы. Осы қазіргі Атырау облысы Махамбет ауданы киелі жеті ханның кесенесі орналасқан, сонау орта ғасырларда қазақ хандығының алғашқы астанасы болған Сарайшық деген ауылдың тумасымын. Сол жерде туып өстім. Сол жердің қазақтың қара домалақ балдарымен топырағына аунап шаңын жұтқаннан кейін енді қазақ тілін өзімнің ана тіліндей есептеп, осы жанымда, тілімде, жан дүнием бәрі қазақша бітті десем қателеспеген болар едім. Қазақ тілін қалай меңгеріп деген сұраққа енді кей кезде қысылып жауап беремін. Өйткені қазақ тілі менің бойыма ана сүтімен дарыды десем де болады. Өйткені қазақтың ортасында туып өстім, қазақ мектебіне бардым, қазақ балабақшасына. Кейін осы Астана қаласына келіп, қазақ тобына Еуразия ұлттық университетінің қабырғасына оқуға түскен жайым бар. Енді қазақ тілін үйренемін деушілерге айтатын бір кішкентай ақыл кеңесім, ең бастысы кез келген тілді үйренемін деушілерге сол тілге деген, ең бастысы тілге, елге, халыққа деген құрмет болу керек. Сол уақыт аралығында кез келген тілді, оның ішінде мемлекеттік тілімізді аз уақыт ішінде үйрену алуға болады. Ең бастысы азаматтың бойында талап, ынта, жігер бола білсе болды.